Биылғы жылдың ауыр жаңалығы ол әнші Батырхан Шөкеновтің өмірден озуы болды. Жуырда оның құрметіне орай Батыр Ливс концерті өткен еді. Одан жиналған қаржы әншінің қорына және баласы Мақсұттың есеп шотына жөнелтілетін болған. Кеш жоғары деңгейде өтті. Барлығы өз орнымен іске асты деген ойдамыз. Сондай-ақ бүгін белгілі болғандай, Мақсұт Батырханұлының шотына Нұрлан Абдуллиннен 100 000 ақш доллары аударылыпты. Оның мән-жайын әншінің өзінен сұрап білдік. Сөйтсе қомақты ақшаны Нұрлан мырзаның өзі емес, достары болып жинап салған көрінеді. Мұндай игі істі қолға алған Нұрлан мырза және оның достары азаматтылығын білдірді. Естеріңізде болса, Шөкеновтың отбасы Америкадағы үйінен айырылып қалған болатын. Бұл қаржы олардың шаңырағын қайтаруына жетер деген ойдамыз.